Kettik Bikesh. Bunun edepsizlik koy. To'xtatinglar. Kevin, Lyudmila, bularning bo'lmaydi. Steven, yana ne istemek o'ylaring bor, a? Kelisім shart bo'yicha harakat etib jatirmiz. Soat 4 demek jаттығуды bastaymiz. Әлгі Джокерлердің баскетбол ойыншылары екені рас па? Кино жұлдыздарын жете бағаламайды екенсің. Ей, олар жақсы команда. Ымырттағы соққынның негізін қалаушылар. Не дейсің, Стелла? Қараңдаршы, қараңдар. Әне ол, әне көрдіңдер ме? Қараңдаршы, Кевин Макнамара! Ту, оның осы қылығы жаман. Sabır et, Mia. Biz мұнда жақсы ойнап, жеңіске жету үшін келдік. Кешіріңдер, ғафу етем. Енді бәрі түсінікті. Мен ойыннан шығам. Біз Голливуд киностудиясындамыз. Кевин Макнамара мен оның командасына қарсы ойынға шығамыз. Бәрі дұрыс па, ханым? Ой, сәлеметсіз бе? Мен Тони Паркер болам. Ал мыналар үздік бестіктің мүшелері. Кино жұлдыздармен кездесуіміз керек еді. Бір ойыншымның әбден мазасы кетті. Лео, олар өз рөлдерін орындап жүрген әртістер ғой, түсінесің бе? Иә, егер де шынымен де сондай болсам, мен де дәл осы жерге келіп, сол әртістердің арасында жүрер едім. Бірақ олай емес. Қазір біз жайымызға қаламыз. Ал олардың әрқайсысы өздерінің теріс әрекеттерін жасауға кіріседі. Лео, сенің бұл қылығың жөнсіз. Оған түсіндірші, Майк. Аты шулы Голливудтың қақ ортасында баскетбол алаңында ойнаймыз. Айтпақшы, Тони, бізге әлгі ымырттағы соққы жайлы не айтып ең? Ымырттағы соққы ма? Ол кино жұлдыздардың жалдан балалар жайлы қойылымы. Оны өзімде көрген емеспін. Алайда оны шытырманға толы таңғаларлық қойылым дейді. Майк, Лео қайда? Лео? Лео? Лео! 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 Тоқта, мынаны алып ал. Оны тістеп алатындай зәресі шып кетті. Ымырттағы ойыншылар келді. Ғажап. Көрдіңдер ме? Олар мақұлықтар. Қане тезірек кетейікші бұл жерден. Топ бұзушылық дегенде естіп педіңдер өздерің. Кино жұлдыздарды суретке түсірмес бұрын олардың агенттерімен, басшыларымен, заңгерлерімен, ата-аналарымен,
жаттықтырушылар мен есепшілерімен алдын ала келіссөз жүргізу керек. Білесіңдер ме соны? Айтшы қане. Солардан қорқам. Ей, тезірек кетекші бұл жерден, тезірек. Қорқам. Ой, сабыр ет. Ол жаман адам емес. Оның көңілін тапсақ болды. Керемет ойнайды. Керемет ойнайды екен. Я, керемет, ғажап. О, бәрекелді. Кевин Макнамара маған қарады. Майк, осындасың ба? Майк! Лео? Не істеп тұрсың? Егер олар тағы да саған келіп жатса, келесі жолы оларды аяушы болма. Оларға сарымсақ лақтырсаң болады. Олар сарымсақты жек көреді. Мен де ұнатпаймын. Алайда пияз лақтырушы болма. Атақты ымырттағы соққы жайлы не айтасыңдар? Біз оны көрген емес. Құпия қаруымызды сендерге көрсете салады деп ойлайсыңдар ма? Ойын басталмай көре алмайсыңдар. Ендеше сағат 6-да кездесейік. Біз алаңның мына шетінде ойнаймыз. Сағат 6-да ма? Бірақ... Иә, 6-да. Біздің төрешіміз де, келісім шартымыз да осы. Келістік пе, жігіттер? Әлде заңгерімізді шақырайық па? Үрейге бой алдырушы болма. Бірақ оларды көрдіңіз ғой. Иә, біз оларды жеңе алмаймыз. Немене? Жаңағының бәрі әртістік шеберлік. 100% голливудтық шеберлік. Ей, үздік бестік, еңселеріңді көтеріңдер. Одан да оларға өздеріңді көрсетіңдер. Солай ма? Мені бір ғана нәрсе алаңдатады. Бұл ойын барысында ымырттағы соққының күтпеген жерден тұтқиылдық элементін қолданып жүрмесе болды. Иә, жарайды. Не болса да, көре жатармыз. Ал қазір жаттығуға кірісейік. Сіз расында да керемет әртіссіз, Кевин. Білем, алайда кім мақтағанды ұнатпайды дейсің. Ал сен ше, сен өзі... Сіз мені ойын алаңда көрген едіңіз. Маған қарап жымиған болатынсыз. Мен... атақты баскетбол ойыншысымын. Бүгін кешке болатын тартысқа толы ойында өзіңізді көрсете жатарсыз. Әзіл дегенім ғой. Сенің кім екеніңді білем. Сен үздік бестіктің ең сүйкімді мүшесісің. Беделіңнің үстем екенін бір көргеннен ақ байқадым. Менің сөздерімді көңілге алма. Қалжыңбас адамның рөлін ойнау кәсібім. Алайда өзіңмен бәрі басқаша болады. Кешірім сұрау ретінде өзіңе студиямызды көрсетемін. Қалай қарайсың? Тек сен екеуміз ғана. Тек екеуміз ғана ма? Бүкіл команда мүшелерін ертіп келем демесең... Жоқ. Келсем екеумізді қаралайық. Мия, қайдасың? Мен барайын. Кешірек кездесек бола ма? Мия, дайындықтың басталғанына 20 болды. Қайда жүрсің? Біз сені күтіп жүрміз ғой. Мия, ұста! Мия, ауырмады ма? Жоқ, ауырған жоқ. Мия, маған лақтыр. Қапат деген ай. Мия, байқасаңшы. Жоқ, болмайды, Мия, не істеп тұрғаныңды білесің бе? Мия, қағып ал! Оны аналар сиқырлап тастаған. Расында да, Мия, саған не көрінді? Есіңді жи, бикеш. Командалық рухтың қалай болатын есіңде ме? Мен... Мия, дайынсың ба? Ой, кешіріңдер, жігіттер, мен кеттім. Мия! Сонымен, Мия, саған сахнаның ар жағын көрсетейін. Мыңдаған жанкүйерім болса да, жаным жалғызсырап, көңілім құлазып, біреуді іздейтіндей күй кешетінмін. Қазір сол жанды тапқандаймын.
Эй, жігіттер, Кевин маған студияны аралатып шықты, керемет екен. Мия, дайындық жүріп жатқан көріп тұрып, кетіп қалғаның қалай? Кешір, Тони, қалай түсіндірсем екен, мен... Тони'дікі дұрыс. Неге кетіп қалдың? Бүгін жарыс болатыны есіңнен шығып кетті ме? Қойыңдар, жігіттер, Мия тамаша ойыншы. Арасында бір сергі бой жазуына мұрсат берсеңдерші. Ол бәрінен ақ қалды. Таңғалмаңдар, өзі де жеңілтек адамдарды жақсы көруші еді. Руди, сен кімді жеңілтек деп тұрсың? Жеңілтек 200-ді нағыз өтірікшілер. Осал ойыншылар, нашар жандар, сендерді дәл осылай айту керек. Сен байқап сөйлесеңші. Білесіңдер ме? Сендер осының бәрін қызғаныштан істеп жатырсыңдар. Өйткені Кевин мені ұнатады. Сендерден көңілім әбден қалды. Мия, менің сүйкімді Миям. Мия! Түсінсем бұйырмасын, Мияға не болған өзі? Ол өз-өзіне мүлдем ұқсамай Оны кетті. мен айтайын. Олар оны жадылап тастады. Енді ол да сондай болады. Жетер, енді бостандырағыңды қой. Оны өзің де көрдің ғой. Не десең де бір нәрсеге көзім анық жетті. Кевин ана қыздың басын айналдырып үлгеріпті. Ол бейшара не келерін не кетерін білмей тұр. Сөйлесуім керек. Есіңнен адасқансың ба, Стелла? Тони, Мия қайтып келеді деп ойлайсың ба? Кевиннің шынай келбетін көрген соң ол қайтып келеді. Әйтеуір бүгінгі ойынға дейін келсе болды. Әйтпесе қиын жағдайға қаламыз. Төртеуміз ғана ойнаймыз. Әлгі ымырттағы соққы жайлы мүлдем хабарсызбыз. Топқа бұлай күмән келтіргендерің жеңісті өз қолдарыңмен бергендерің. Одан да сайысқа дайындалыңдар. Бәлкім сендерге мен көмектесермін. Мен жаңаған әртістікпен қош айтысып, жаңа кәсіп іздеп шықтым. Әрі ымырттағы соққы жайында бәрін білем. Бұлар нес? Өздік бестіктегілер менің достарым емес пе? Мен үшін қайта қуануларының орнына олар мені мүлдем түсінбейді. Алайда сен түсінетін мен ғана. Мия, сен баскетболда зор жетістікке қол жеткіздің. Голливуд жұлдыздары секілдісің. Нағыз достың қандай болатынын білмейміз. Сондықтан оларды жиі ауыстырып отыруымызға тура келеді. Мия, ал менің саған деген сезім шынайы, әрі мәңгілік. Мен сені кино жұлдызына айналдырам. Маған сен. Мен көріп тұрмын. Сенің болашағың жарқын, Мия. Сарымсақтың несі сендерден шығып тұрма? Не? Жоқ. Көзіңді ашып қара. Қансорғыш деген болмайды. Ол қиялдан туындаған кейіпкер. Иә, оларға керегі де осы емес пе? Сен аузыңды ашып жүргенде... Қиялың неткен жүйрік десеңші. Қалайда Мияны табуым керек. Ей, Май, ананы көрдің бе? Саған, анау Эрджин екі ғой. Кевин қайда болса, Мия да сол жерден табылатын шығар. Енді түсінікті ме? Әлгі атушылы ымырттағы соққы деген осы. Бұны кино жұлдыздардың құпия қаруы дегенге сенгім келмейді. Қарапайым болып көрінгенмен іс жүзінде өте тиімді. Маған сеніңдер. Ал енді мен барып киімімді ауыстырып келейін. Ойында кездескенше, жігіттер. Людмила жаман емес сияқты. Алайда Миямен салыстыруға болмас. Бірақ Мияны командамызға қайтару керек. Людмила, абай бол. Ол бізді көріп қойып жүрмесін. Миямен байланысамын деп шектен шығып кеткен жоқсың ба? Голливуд әртістерінен бәрін күтуге болады. Алайда, қымбатты Людмила, саған деген сезімімнің шынайы әрі мәңгілік екендігін ұмытпа. Үйрей беру, бәрін түсіріп алам. Қайда жүрсің? Бірер минуттан соң ойын басталады. Ал Майк пен Лео қайда жүр? Тони, Мияны көрмедің бе? Оған маңызды жаңалығым бар. Кешіріңіз, мына екеуі сізбен бірге келіп педі. Түсірілім үстінде робот рөліндегі кейіпкерге шабуыл жасаған жерінен ұсталды. Кішісінен сарымсақтың иісі мүңкіп тұр. Бәріңе не болды? Голливудты көріп, ақылдарыңнан алжасқаннан саусыңдар ма? Рудиден басқалардың ойын жайлы мүлдем ұмытқан секілдісіңдер. Барыңдар, қане. Қайсы екенін айтып тұрсың. Ой, Сәлем. Стелла, танысып қой, мынау Людмила. Киноға түсіп жүрген шебер ойыншы. Ымырттағы соққының сарапшысы. ей, жігіттер, анда қараңдар. Мия? Көресіңдер әлі. Мия неге сонша өзгеріп кетті екен? Бұл шектен шығушылық қой. Мен бұған шыдай Кешірме алмаймын. Мен анаған сенбейді. Сен оны көзіңнен таса қылма. Жарай ма?
Sarımsaqning isi chiqib ketdi qo'y. Qop, kechiringlar. Biri keldi Mia. Olarning iki oyoqlarini bir etib ketdi. Miya, mening sаған aytarim bor. Mening sаған aytarim yo'q. To'xta. Жарайсың, аруым. Бұл не болып кетті өзі? Ана Людмила ойнай алмағансып, бәрін қасақана істеген сияқты. Саған солай көрінбей ме? Кевин, осындасың ба? Стелла, сен кешірім сұрайын деп келдің бе? Кешірім бе? Жоқ. Мынаны көрсетейін деп келдім. Мынаған қара. Мила, сен не түсінші? Мұндағы мақсатым Мияны алдап үздік бесіңден шығарып, өз жағымызға тарту. Сенесің бе? Ол ошақ секілді сондай аңқау екен. Оның арқасында жеңіске жетеміз. Ал менше, мен де командада жақсы ойнаушы едім ғой. Иә, әрине Слоу. Бірақ сенің қазіргі міндетің ымырттағы соққы жайлы далбасаны үйретіп, олардың басын қатыру. Сөйтіп, екі аяқтарын бір етке тығамыз. Бұл жігіт мені масқара етпекші екен ғой. Ол үшін әлі жауап береді. Оны көреміз. Ал қазір ойынды жеңуіміз керек. Алаң болма, ымырттағы соққының құпиясын мен де жақсы білем. Өйткені құпия түгіде жоқ. Бізді алдап соқпақшы. Ол қыз қайда жүр? Басталатын уақыт таяды. Қане жалғастыра берейік. Мия, ол өзінің бұрынғы қалпына қайта келіпті. Руди, кешірші, олар мені ақмақ қылды. Мен түсінбеппін. Je suis vraiment navrée, Tony. J'ai pas assuré une cacahuète. Tu l'as dit. Et vous voulez bien que je... En place. Ouais. Non. C'est fini, Ludmila. Explique-nous, Kevin. On n'a plus besoin de toi. On a un problème, les gars. Ils m'ont viré. Hein? Et je crois qu'ils ont compris que je leur ai montré un faux Sunset Slam. Et voici le Sunset Slam. Pas si vite. Qu'est-ce que... Je vous présente le contre Sunset Slam. Voilà pourquoi vous teniez tant à choisir votre terrain. Et pourquoi vous vouliez jouer à cette heure précise? Ça va saigner. Mais enfin, Mia. Oh. Mia, on fait notre... Allez, hop. Ça, c'est du basket. Super dunk, partenaire. Tu sais, Rudy, je voulais te On dire... discutera plus tard. Pour le moment, on a 20 points à remonter. Oh, ça craint. Il y a 5 minutes, c'est moi qui gagnais de 20 points. Vas-y, Mia, il reste 5 secondes. Regarde, prince de la nuit. Regarde ça et apprends. En fait, les movie stars, c'est du flan, de l'air, du ciné. Tout comme leur leader. Mais Mia, nous deux, c'est du sérieux. Ça suffit, elle a raison. T'es rien que du flan, de l'air, du ciné. Mais, mon amour... Adieu, minable.
Désolé les garçons, mais vous ne montez pas tant que vous sentez l'ail comme ça. Mais on a pris 2 douches déjà, on est Oh là, propre. en effet. Vous pouvez en prendre une 3e. Tony, je regrette de m'être comporté de la sorte. Avoir remis en cause l'esprit d'équipe, avoir pensé que vous étiez envieux. J'ai joué avec les sentiments de tout le monde. J'ai été stupide de succomber aux sirènes d'Hollywood. On ne m'y reprendra pas de sitôt à... Oui, et comme vous pouvez le voir, nous sommes ici. Stella, c'est pas... C'est Ali Hoop de Bass Cup Magazine. Ah, il est trop chou.